жыл бұрын мына ыдыстың құны 4,5 мың теңге болған. Қазіргі баға 6,5 мың теңге. Өскенін байқауға болады. Жалпы ыдыс нарығындағы ахуалды бүгінгі бағдарламамызда сараптаймыз. Армысыздар. Бен сәуір аралығында елдегі ыдыс-аяқ бағасы 1%-ға өсіпті. Соңғы жылдары өнімге сұраныс артып жатыр. Нарықтағы ойыншылар бағаны өсіруден көрі ассортиментті жаңартып, кеңейтуге талпынады. Қазіргі біздің заманымызда уже екі рет баға бізде көтерілді, екі рет баға төмендетті. Мына қазір геосаясатта уақытында баға көтерілді. Кейін қазіргі мына шекара Қытай шекарасы ашылған соң бізде қазір бағалар төмендеп жатыр. Бізде өзіміз бағаны төмендетіп жатыр қазір мына осы біздің өзіміз саттарымызға. Біз тілдескен кәсіпкерлер бас аяғы 3 жылда 3 дүкен ашып үлгерді. Мыңға тарта ыдыс түрін сатады. Магазин халыққа арналған магазин. Нан алайық мысалы бұл баға бізде қазіргі уақытта 2,5 теңгеден сатылады. Бізге примерно около 2100-2050 теңгеден келеді бізге. И соның ішінде біз 15% уже қосылған соң приблизительно 2,5 теңге келтіреміз. Мысалы, жол кіресі, если 1%, біз любой затқа 1% жол кірек кетеді біріншіден. Екіншіден, уже үстінен баға 3% налогы өзіміз несі төлейтініз бар. Келесі уже 9% біз өзіміз үстіне қосамыз. То есть, общей сложности 15%. То есть, біздің магазинім соған тәртіптеріне аламыз 15%. Имаратты бізде көбісі өзіміз семейнің отбасымен жұмыс істейміз. Біз отбасылық, то есть семейный болып жұмыс істейміз, бәріміз мамам, әпкем, ағам бар, сол бәріміз. Әрине, ыдысты базардан, арнайы дүкендерден, тіпті супермаркеттен алуға болады. Онлайн сауданында қызып тұрған шақ осы. Мысалы, қазір шойын ыдыстар жиынтығына, ас үй сервиздеріне, әдемі қасық шаңғышқыларға сұраныс көп, бірақ баға бәрінде бірдей емес, сапасы да құбылады. Бірінші өшірді сөз сервис. Например, баға базардағы баға 150 болса, 170 болса, бізде ол 120-дан басталады. 120-115 басталады. Сосын қазан наборлар алсақ, бізде ол минимальный 29-дан басталып, 35-ке дейін, ну, ары барса, қымбат болса, 50-ге дейін турецкий бар. Базардағы баға, олар, например, өзім көрем, потому что всегда анализ ғылам, статистика ғылам, чтобы баға жоғары болмау үшін. Базарда олар, например, 35-тен басталып, 50-60-ға дейін. Басқа магазиндерде сол, дәл сол набор 70-ке дейін, 80-100-ға дейін барады. Вот. И, например, қасықтарды аламыз. Қасықтар бізде минимальный векалина 12500 болса, басқа жерде 15000-нан басталады. Ал ыдыс құнына өнімнің қалындығы мен тұтқасының бар жоғы әсер етеді. Сондай ақ ыдыс түбінің күйіп кетуден қорғанышы жаңа технологияға негізделуі де бағаланады. Ендеше шамамен 2,5 мың теңге тұратын қарапайым сүт құйғыш бағасы қалай құрылатынын еске салайық. Ыдыстың өзіндік құнына шикізат, жұмысшылар жалақысы, қажет жабдықтар құны, сонымен қатар салық кіреді. Нарықтағы бағаға үстеме ақы қосылады. Біз мысал еткен дүкенде бұл 5-15% шамасында. Өзге дүкендерде 50%-ға дейін баруы мүмкін. Аренда өте қымбат. И көп магазиндерде это аренда, сатушы соларға бәрі саналады. Бізде сатушы аз, өзіміз жұмыс істейміз, потому что семейный бизнес бұл бізде. Вот, соның бәрін есепке алғанда, проценттер санағанда бізде там баға өте төмен. И процент аз қоямыз біз. Фирмамен істегеннен кейін оларда біздің бағаны контрольдап қарап тұрады, чтобы жоғары қоймау үшін, чтобы товар тұрып қалмау үшін. Егер біз товар көп сатса, олар бізге бонусы, проценты тоже көп береді. И сон, ну, товар оборот дегендей, сол тез-тез жүріп тұрады. Дастарханның сәнін кіргізер ыдыстың трендте болуы да маңызды. Қазақ халқы өзі өте қонақжай халық, шаймен қарсы аламыз. Бұның бір несі плитаға қойып, жылтып ала береміз. Және әдемілікті көрсету үшін де осындай тарелкасымен, чашкасымен және қасығымен осылай жасап шығарылды. Бұлар өте жоғары деңгейде сұраныста қазіргі күнде. Бұған жеміс-жидек шайы, ташкентский шай деп жатамыз, және сүтпен шай, қызыл шай, көк шай барлығы кете береді.
Я баппен демделген шайды дұрыс ұсыну қажет. Осы ройда шайнектің де түр-түрі барын қаперде ұстаңыз. Бұл жиынтықта бір қорапта жайласқан бір чайник және 6 чашкасы, 6 қасығы, 6 тарелкасы болады. Бағасы 12500 теңге. Бізде көбіне сыйлыққа алады, себебі қорабы өте әдемі көрінеді. Ішкі көрінісімен сырты да бірдей. Ал мына шайниктер, біреу алсаңыз, екінші тегін. Мысалы, мына чайниктен 3900 теңгеге біреу аласыз, екіншісін жанына қосып береміз. Біреуін өзіне, екіншісін туысқандарына сыйлыққа берсе болады. Қыз-келіншектерге, жас отбасыларға ыдыс сыйлау әдемі дәстүрге айналып барады. Заманауи үлгідегі ас үй жабдықтары көз тартады. Әрі кім-кімді де риза етері сөзсіз. Осы ретте сатушылар ұдайы жеңілдіктер жасап тұрады. Ыдысты бөліп төлеу арқылы да рәсімдеп алуға болады. Фирма берген кейбір тауарларға акция жүреді. 5000 мысалы екі тауар алсаңыз төмен бағада. Бір тауардың бағасы мысалы 3000 болса, екеу алсаңыз 5500-ге акционный, яғни скидкамен жүреді. Мына осында екі тауар ма жерде? Жоқ, екі коробка. Бір коробкада біреу болады. Екі тауар алсаңыз төмен бағада скидка болады. Мысалы 5500-ге қазір акциялық баға ма? Иә, бұл акциялық баға. Біреу алсаңыз 3000, екеу алсаңыз 5500-ден. Егер тауар фирмада көп болып жатқан жағдайда осындай акциялар қойылады. Сұранысқа көп тауарлар осы жаңа нарезка деген осындай салатын ыдыстар, яғни конфетницалар, яғни мынандай чайниктер, қазіргі трендте болып жатқан чайниктер, осыларға акция. Екеу алсаңыз бұл да төмен бағада. 1000 теңге, 500 теңге. Елімізде сапалы ыдыс шығаратын кәсіпорын жоқтың қасы. Нарықта Қытай, Ресей, Түркия, Иранның өнімдері көбірек. Соның ішінде түріктің ыдысы қымбат екен. Дегенмен бізде ағаш астау жиынтықтарын жасап шығару жолға қойылған. Сапасына қарай баға 200 мың теңгеге дейін барады. Жеке астаулар әр өңірде 10 мың мен 50 мың теңге аралығында сатылады. Ағаштан жартылай жасалған өнімдер бар, бамбук. Толықта емес, бірақ көбісі бамбук ағашынан, басқа ағаштар жоқ. Доставка жүргізіледі, бізде орталық складта жүреді, доставка бұл жерде жоқ. Орталық складтан тек қана WhatsApp желісі арқылы, телефон арқылы или WhatsApp, Instagram арқылы жүргізіледі. Оның бағасына жеткіз уақыс кіре ме, әлде бөлек? Жеткіз уақыс кіреді, қала ішінде 1000-1500 теңгеден басталады. Мұндайлар шындайлар ақын? Бұлар да өте қазір трендте болып жатқан тауарлар. 4,5 мыңнан өзінің бағасыз кезінде 5500 болған, қазір 4500 мың теңге скидкада. Бұлар да уақытша скидкада, уже бір айдай болады скидка бағасы. Келесі уже қайттан 5500-ге айналады. Иә, сырттан әкелінетін өнім болған соң валюта бағамына тәуелдіміз. Ол құбылған сайын бағада өзгереді. Әлде қазір бізде тек қана арзанда батыр бағалар, төмен болып жатыр. Неге дейсіз, заттардың бәрі қазір төмен бағамен келіп жатыр, бізде бағаны төмендетіп жатырық. Біз енді осы жылдың аяғына дейін біз уже ойлап жатырмыз, что баға жақсы төмен. Неге дейсіз, конкуренция да бар, конкуренция да тоже оған да неғылып способствовать етеді. И екіншіден баға қазір төмендетіп жатыр. Естімеген елде көп. Бүгінде әлем халқы бір рет қолдануға арналған пластикалық ыдыстардан бас тарта бастады. 21-ші ғасырда эко-трендке көңіл бөлініп жатқаны белгілі. Осы ретте шетелдік компаниялар жеуге болатын ыдыстар шығаруды қолға алма. Алғашқы өнімді әйгілі кофе бренді сынап көрді. Оған сай кофені ішіп болған соң ыдысын жей салуға болады екен. Ыдыс аяқтың түр-түрі бар, бағасы да, сапасы да сан түрлі. Таңдау еркі өзіңізде. Бастысы дастарханыңыз тек жақсылыққа жайылсын. Сау болыңыз.